Биылдың өзінде елімізге көрші Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан мемлекеттерінен 700 мыңға жуық мигрант жұмыс іздеп келген. Олардың құқығын қорғайтын арнайы баяндама жарияланған болатын. Бірақ бұл құжат тек сырттан келгендердің құқығын қорғаумен шектелмейді, ата заңды сақтауын қамтамасыз етеді. Осындай мәселелерді қамтыған 2012 жылғы адам құқықтарының ахуалы және мигранттар құқықтары баяндамасы бүгін алматылықтарға егжей-тегжейлі таныстырылды. Комиссияға былтыр тұрғындардан 2000-нан аса арыз түскен, олардың 35% сот орындарының әділетсіз шешімдеріне қатысты, жартысына жуығы еңбек заңнамаларының бұзылуына байланысты. Мемлекеттік органдардағы жемқорлыққа қатысты сын ескертпе көп. Енді бұл шағымдарды тиісті органдар жіті тексереді. Баяндамалар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жарық көрді. Конституцияда жазылған біздің халықтың ұлтына қарамай, оның діни сеніміне қарамай, оның басқа жағдайына қарамай, ең алдымен адамның бірінші өмірі, адам өмірінің құқығы. Соны қамтамасыз ету біздің комиссияның құрылғандағы мақсаты да осылай бізде қоғамдағы сараптама жасап, соны біз елбасына беріп отырамыз. Бұдан соң сараптама Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына мүше 57 мемлекетте таныстырылады. Бұл халықаралық ұйымдармен бірлесіп елімізде азаматтық қоғам қалыптастыруға мүмкіндік береді, дейді сарапшылар. Бұл баяндама Қазақстанда демократияны дамытып, азаматтық қоғам құру үшін қандай салада күш біріктіру керектігін анықтауға мүмкіндік береді. Қазақстан алдына 2050 стратегиясы арқылы үлкен мақсаттар қойып отыр. Осы ретте елдің экономикалық әлеуметтік дамуы тікелей адам құқықтарының сақталуымен байланысты екенін айта кеткен жөн. Бұл екеуі бірін-бірі толықтырғанда ғана толыққанды дамыған демократиялық ел қалыптаспақ. Баяндамада көрсетілген мәселелер еңбек мигранттарының Қазақстанға заңсыз көшіп қону фактілерін болдырмауға, олардың құқықтарын қорғау саласындағы заңнама қолдану тәжірибесін дамытуды көздейді. Айгүл Ермахан, Талғат Бекпенбетов, Ұлттық арна.